Баршаңызға сәлем, есімім Назира, каналыма қош келдіңіз. Қыздар, бүгін піскен еттен ерекше бір дәмді тағам жасаудың рецептісімен бөлісемін. Видеомды соңына дейін қарап, осы тағамды менімен бірге жасап көріңіз. Енді бұл тағамды дайындау үшін қызып тұрған майға кішкене май құйып, 30 граммдай сұйық майды құйып, ең алдымен чесногымды қуырып алам. Чеснокты осылай майдалап турап алам. Чеснок қызарып, қуырған соң үстіне пиязды саламын. Маған бір жуа қажет болды. Бір жуаны осылай турап алам. Турап, пиязымды да чеснокпен бірге қосып қуырып алам. Қызарғанша. Видеомды соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыз. Рецепт ұнаған болса, достарыңызбен бөлісіп қойыңыз. Өте жылдам дайын болатын дәмді тағам. Үйіңізде, мысал үшін, бешбармақтан қалған піскен ет қалып қойса, осы тағамды жылдам татып жасап жіберуге болады. Ой пікіріңізді комментарий бөлімінде қалдырып қойыңыз. Енді көкөністерін бәрін қуырып алған соң, үстіне піскен етті осылай турап, көбейтіп, үстіне қосып, бір ас қасық горчица саламын. 2 ас қасық соевый соус, жарты шай қасық тұз, жарты шай қасық қара бұрыш, шай қасықтың ұшымен ғана кішкене қызыл бұрыш салып, жақсылап араластырып қуырып аламын. Өте дәмді тағам. Ең соңында көк шөбімді турап қосамын. Мендегі укроп. Егерде сіз укропты ұнатпайтын болсаңыз, өзіңіз қалаған петрушка болсын, кинза болсын, басқа да көк шөптер қоссаңыз болады. Осылай қуырып аламын. Өте баяу отта. Жылдам дайын болатын тағам. Менің тамағым дайын болды. Енді бұл тағамның үстіне күнжіт сеуіп, күнжітпен сәндеймін. Каналыма тіркеліп, лайк басып, видеомды соңына дейін қарағаныңыз үшін сізге көп рахмет. Асыңыз дәмді болсын, сау саламатта болыңыз.